Құрметті оқушылар, дәптеріңізді ашамыз да бүгінгі күннің сарамандықты номер 6 сарамандық жұмыс жазамыз. Бұл жерде оқушылар Шығыс Қазақстанның экономикасына жеке тоқталасыңдар, металлургиясына тоқталасыңдар және ішкі өзендеріне тоқталыңыздар. Сондықтан жалпы ауданның аймақтың өнім шығарудың үлесін жазыңдар. Отын, электр қуаты кір. Кіріңіз. Сәлеметсіз апай. Менің аты-жөнім Қайназ Бапайұлы. Мен 2-ші мектептен ауысып келгем. Документімді директорға тапсырдым. Директор мені осы жаққа жіберді. Фамилия қайталаш? Қайнар Тоқайұлы. Жақсы, Қайнар, отыр. Апайұлы отырмайды. Баланы жастан, қатынды бастан деген. Бүгінгі орны сол бұрыш. Тәртіпсіз, отыр орныңа. Онда сіздің шаруаңыз болмасын. Неге олай жасайсың? Мұсырға тұрған жетпепті. Алсайшы мені. Анау. Қойыңдар. Сен кімсің е? Жетеледі, бұл не деген бассыз? Демек, құқығыңыз жоқ. Сен басқаныш, ол күште біреудің анасы ғой. Жүндер директорге. Апай, тоқтаңыз. Наңғаш кімін жазып алып қорқма. Не деген бассыз? Демек, құқығыңыз жоқ. Бұл не деген сұмдық? Неге түсіресіңдер сендер осылай? Директорге барыңызға бара берсіз. Кешірші енді мен қателік жібердім. Жетер осы басылғандарын еді. Абай, қалай сонда? Болды, осы уақытқа дейін білім бергендерім мен сендерге еңбегіңді аяққа таптадыңдар. Жетер болды. Отырыңдар. Айналып өттерсің. Орталық Қазақстан Республикамыздағы Мынау маған ұқсайды ғой деймін. ұқсайды. Қазір бұрышта тұр. Кейін ел алдында сөйлейтін сол маған ұқсайды. Рахмет. Естелік қалса бола ма? Рахмет. Алина, жүр сен шығарып қой. Астарын көкесін көзіне көрсетті. Өлтірем. Қайнар, бергел. Айна хат жазып қойдым, не көр. Енше мен де жазып. Отыр. Мен мынаған жаз. Не үшін? Сөз сиқыр деген сен оны тәтті сөздермен баура алатын шығарсың. Осыған жаз. Жарайды. Аз болса да айтарым анық қой. Мүмкінше сындыра алмайтын көзім жеткен шығар. Салам жігіттер, короче, тема бұл. Сендерден Қайнардың пацан келген, нормально пацан ба? Какой-то сол терпел ашып бізге келіп әңгіме айтқың келіп тұр ма не? Бауырым, орысша айтқанда біз ол үшін терлемейміз. Ол теманы өздері шешті.
конкретно тема өзіміз келген звондандырсың ғой. брат, ол біздің брачка Рамазан ағасы екен ғой. Бұл Рамазанға айтты, братан ертесін осында. Я, братан, не болып қалдың? В общем, бауырым, сен братыңмен әңгіме болып тұр. Сен кімсің сонша таңертеңнен бастап осы жерге кезген? Жігіттер болды, жетеді ғой, артық әңгіме керек болып тұр ма не? Жетеді жігіттер. Сен Алинада хат алыпсың ғой, ескертен байқап жүрдім. Братан, конкретно сен қыз үшін тепті етпейтін шығарсың. Конкретно жігітсің ба, сындырып ал. Сынбайтын қыз болмайды, сындыра алмайтын жігіт болады. Мен братанына әңгіме айтпай барып өзін айтсашы. Сен неме сындырамайды депсің ба, конкретно сындырып аламын оны? Давай бас десей. Давай, не бәсімізде? Алинаның жүрегі.